біз енді қазақстанның біз сайламаған өтірік үкіметіне сенбейміз. Өз халқының қадір қасиетін аяққа таптау мен қалағанынша қорлаумен келеді. Шындықты айтып келгендерді камерадан кешірім сұратуға азаппен мәжбүрлейді. Қорқыту үркіту арқалы адамның үнін шығартпауға тырысады. Ереуілдерде халқына оқ атқан адамдардың қадір қасиетін қорлаумен сағынсындырады. Белсенділердің жақындары мен бизнестерін кепілге алады. Тіпті алдау арбаумен құрыққа түсіре алады. Сынған кесе қайта орнына ешқашан келмейді. Сондықтан бұлай бізді билікке қайта сендіре алмайсыңдар. 30 жылдық өтірікпен жүргізіліп келген насихат. Маңыздысы елге енді диктатордың керек еместігі. Барлығы оның кеткенін қалайды. Тіпті жаны жүргендер мен оған мән қадал қызмет етуге ант бергендерге дейін. Түрмеде де азап шегіп отырғандар мен назарлық шараларынан шыққандар тіпті әкімдіктерде, соттарда, прокуратурада қызмет ететіндер де оның кеткенін қалайды. Азаматтық қоғам қазір түрлі сынақтарды бастан кешіріп, оттағы құрыштай шынығып өсуде. Бұл отта өз принциптерін сатпаған дулатаға білді болды. Осы отта шіріген жүйенің соққыларын өздеріне алған белсенділер де бар. Бұл отта Қазақстанның болаты соғылып жатыр. Бұл процесті түрмелердің қабырғалары мен қимыл қысымы да заңсыздықпен тоқтатуға қауқарсыз. Қатайған диктатор Қазақстан халқын жеңілмейді. Біздегі бір-бірімізді қолдауға деген ұмтылысты, өзгеріс пен өрлеуге деген ұмтылысты жеңілмейді. Біздің сезім талдығымыз бен ынтымағымызды жеңілмейді. Сіздерге көмектесу арқылы әрбір қазақстандық біздің диктатурадан азапты қалатын күнімізді жақындатады. Бұл қаражат адвокаттардың қызметтерін төлеуге және де саяси қуғын сүргінге ұшыраған отбасыларын қолдауға жұмсалады. Біз өз болашағымыздың жасаушысымыз. Әрқайсымыз өз үлесімізді қосу өте маңызды.